Балам, шешінбей тұрып дүкеннен сүт әкеп берші маған. Ой, рахмет, алтыным, ботақаным, сен болмасаң не істер ем? Ойбой, мен саған нан алып келші деп айтайын деп ұмытып кетіппін. Жүгіріп барып алып келші. Жүгір, бол, тез. Бол енді. Әй, құлым, сенбісің? Иә, әже. Ой, жаным. Әй, сен аяқ киімін шешпей тұрып, мен ана дүңгіршектен газетіңді әкеп берші. Бүгін шығатын күн еді ғой. Әже, қазір сабақ оқуым керекпін. Не дедің сен? Мен түк естімедім. Қазір, әже, барамын. Апа, міне газет. Қайдағы газет? О, балам, шешінбепсің ғой, мә, мусорды төгіп келші. Мам, мен енді кірдім ғой. Енді мен де үйде балық тазаладым ғой, қазір ол үйде қалса үй сасиды. Сондықтан да сыртқа шығару керек деп шығарып. Болшы енді.